Саламатсызбын. Еуропа және Америка елдерінің қазіргі замандағы тарихы пәні бойынша дәріс тақырыбы. Америка құрама штаттары, Франция, Ұлыбритания. Тақырыптың негізгі сұрақтары силлабуста көрсетілген. Назар аударыңыз. Дәрістің мақсаты. Бірінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі Америка құрама штаттарының экономикалық және саяси жағдайына сипаттама беру арқылы білім-білікті қалыптастыру. Вудро Вильсонның 14 пункті бағдарламасына мағлұмат беру арқылы анализ жасау. Студенттердің ойлау қабілетін үнемі жетілдіру мақсатында жаңа тақырыптың мазмұнын дамыта отырып, тарихи оқиғаларды, фактілерді салыстырып, талдауға үйрету, білім алуға құштарлығын дамыту. Дүниежүзілік экономикалық дағдарыс жылдарындағы Франциядағы жағдайына сипаттама беру. Франциядағы Даладьенің Мюнхендік саясатына анализ жасау. Ұлыбританияның Мюнхен саясаты және оның күйреуіне тарихи деректер арқылы студенттерін көздерін жеткізіп, дұрыс түсініктерін қалыптастыру. Бірінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі Америка құрама штаттарының экономикалық және саяси жағдайы. Бірінші дүниежүзілік соғыс мемлекеттік монополистік капитализм күшеуіне ықпал етті. Соғыстан соңында Америка құрама штаттар қарыз алушы мемлекеттен кредит беруші елге айналды. Американ капиталының экспорт құрт өсті. Антанта елдерінің ақшқа соғыс қарыздары миллиардтаған долларды құрады. Америка құрама штаттарының 1922 жылы шетелдегі инвестициясы 7 миллиард долларға жетті. Ақшқа деген жалпы қарызы Еуропа елдерінің 24 миллион 262 мың долларға жетті. Америка құрама штаттарының экономикасы қалаларда гүлдене түсті және оған консервативті саясат әсер етті. 1922-30 жылдары Америка құрама штаттар кәсіпкерлеріне нарықта монополияға кепілдік беріп, тариф мөлшерлері қайта көтерілді. 1921-29 жылдары қабылданған бір қатар заңдарда Конгресс соғыс кезеңінен қалған кіріс салығы мен жоғары кіріске салықты төмендету немесе алып тастау туралы ұсыныстарды жоғары деңгейге ескерді. Осы слайдта құрметті студенттер Вудро Вильсонның 14 тармағы бағдарламасы көрсетілген Вашингтон конференциясында. Назар аударыңыз. Вудро Вильсонның 14 тармағында қандай мәселелер қарастырылған? Бұл деген әлемдік келісімдердің ашылуы, отаршылдық сұрақтарды реттеу. Осындай Еуропа мемлекеттерді Бельгияны босату, Германия әскери орналасқан француз территориясынан шығару, Эльзас Лотарингияны Францияға қайтару. Ұлттық белгілерге сәйкес Италия шекарасын түзету. И ең маңызды мәселе бұл деген ұлттық лиганың пайда болуы. Құрметті студенттер, осы слайдта Вудро Вильсонның 14 тармағы бағдарламасы нақтылап көрсетілген. Назар аударыңыз. Америка құрама штаттарының үкіметінің тікелей ұсынысымен 1921 жылы 12 қарашада бірінші дүниежүзілік соғыстан аяқталуынан 3 жылдығына орай Вашингтон конференциясы ашылды. АқШ президенті Гардинг салтанатты түрде біз дүниежүзінде бейбітшілік пен тұрақтылықты орнату үшін бас қосып отырмыз, деді Вашингтон конференциясы ашылу кезінде. Америка құрама штаттарының конференциядағы ұсыныстары мен мақсаты төмендегідей болды.
Біріншіден, Қытайдағы Жапонияның ықпалын әлсірету. Екіншіден, Англияның әлемдік мұхиттар мен теңіздердегі үстемдігін әлсірету. Үшіншіден, тынық мұхит аралдарында мандаттық статус кво құқықтарын сақталуын бақылау. Вашингтон конференциясы 1922 жылы 6 ақпанда аяқталды. Вашингтон конференциясының барысында ақыш өзінің дүние жүзіндегі қаржылық үстемдігін пайдаланып, өзінің негізгі қарсыластарын көндіре де дүниежүзілік билеу саясатын жүргізуге жол ашты. Құрметті студенттер, осы слайдтан Вашингтон конференциясының қатысушы елдерінің қызметкерлері көрсетілген. Назар аударыңыз. Сонымен 1921-22 жылдардағы Вашингтон конференциясы Америка Құрама Штаттарының ең ірі жеңісі болды. 1932 жылы президенттік сайлау науқаны барысында екі үміткер Гувер мен Нью-Йорк штатының губернаторы Франклин Рузвельт аграрлы саясат және энергиямен қамтамасыз ету жөніндегі мемлекеттік жүйенің даму мәселелері бойынша ерекшеліктері бар бірде экономикалық бағдарламаны ұсынды. Сайлау нәтижесінде Гувер 15,76 миллион дауысқа ие болса, 22,8 миллион дауыс жинаған Франклин Рузвельт сайлауда жеңіп шықты. Құрметті студенттер, осы слайдта Франклин Делано Рузвельттің бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. Рузвельттің жаңа бағыты. 1933 жылы наурыз айының 9 күні Рузвельт үкіметі ақыш парламентін арнаулы сессиясын шақырып, жаңа бағыт саясатын жүзеге асырылу үшін жаңа заңдарды қабылдады. Жаңа бағыт саясатын бірінші кезеңі 1933-34 жылы жүзеге асу қажет болды. Бұл кезеңнің негізгі мақсаты ақыштың қаржы экономикалық дамуында корпоративті құрылымын нығайту болды. Жаңа бағыт жылдарында қоғамдық ұйымдасқан жұмысшы қозғалысы ұмытылмас сәттіліктерге жетті. 20-шы ғасырдың 30-шы жылдардан бастап, 1938 жылға дейін ақыштың сыртқы саясаты ұлттық экономиканы жаңғарту мақсатында жүргізілді. 1934 жылы бастап мемлекеттік хатшы Гордон Хэл америкалық тауарларын өткізуі нарығын кеңейту мақсатында екі тақты сауда келісімдерін жасау жөнінде келісімдерін белсенді келіссөздер жүргізді. Ақыш Европалық соғысқа қатыспауға тырысты және Жапонияның Азияны басып алушылығына Германияның Европадағы ашық көпірмесіне қарсылығын шектеді. Тіпті Латын Америкасындағы тату көршілік саясаты арқылы әскери даулармен болмағанын қалайтынын білдірді. Бұл саясат ақыштың бір жақты конференциялардың орнына келген пан американизмнің орнығына жағдай жасады. 1930 жылы Гувер әкімшілігі Теодор Рузвельт шешімімен бас тартты. 33 жылы Монтевидео халықаралық мәслихатында ақыш олардың интервенция құқығы жоқ екендігін мойындады. 36 жылы Буэнос-Айрестағы мәслихатта олар америкалық қақтығыстарды реттеу үшін кеңес беру тетігін құру идеясымен келіп, өз әрекетінің еркіндігін одан сайын шектеді. Рузвельтті Қытайдағы Жапон экспансиясы толғандырып, ол 1937 жылы қазан басқыншылығына қарсы уақытша тыйым салу шараларына шақырды. 1935-37 жылдары аралығында Конгресс қаруларды сатуға және соғысушы мемлекеттерге несие беруге тыйым салынған бейтараптық туралы бір топ заңдар қабылданды. Қортылай келе, бірінші дүниежүзілік соғыста
АқШ Антанта жағында болды. Екі дүниежүзілік соғыс аралығындағы Франклин Рузвельт әкімшілігінің реформалы АқШ тарихында ерекше орын алды. Жаңа бақыт деп аталған осы реформалар елді ауыр экономикалық дағдарыстан шығарды және қоғамның демократиялық үлгісін қалыптастырды. Франклин Рузвельт сыртқы саясатта да өзгеріс жасады. 1932-38 жылдары АқШ-тың саяси және экономикалық өркендеуіне жаңа бағытына әкелдеген айтыстар көп болды. Латын Америкасында тату көршілік, Европада оқшалану, Азияда ашық есіктер саясатын жүргізді. Екінші дүниежүзілік соғыс кезінде АқШ фашизмге қарсы мемлекеттердің одағын құруға белсене қатысып, Тынық мұхитта, Европада, Африкада соғыс қимылдарын жүргізді. Келесі сұрағымыз бұл деген Франция дүниежүзілік экономикалық дағдарыс жылдарындағы. Франция дүниежүзілік соғыста жеңіспен аяқтады. Германия жеңгеннен соң мемлекеттегі жағдай шовинистік сипатта болды. Франция Ұлыбританиямен бірге Батыс Европадағы жетекші елге айналып, 5 миллион тұрғыны бар Эльзас пен Лотарингияны қайтарып алды. Франция отарларының қатарына бұрынғы неміс және түрік иеліктері, Африкаға Тога мен Камерун мен бір бөлігі, таяу шығыстағы Сирия мен Ливан қосылды. 1919 жылғы қараша айындағы сайлауда ұлтшық пиғылдар белең алып, оңшыл партиялар негізінде ұлттық блок құрылды. Бұл Францияның оңшыл күштерінің ең жоғары жетістігі болды. 20-шы жылы президент болып Александр Мильеран сайланды. Құрметті студенттер, осы слайдта Александр Мильеран бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. Ол әлеуметтік реформа жүргізуге, жұмысшыларды өндірістегі өнімді бөлуге қатыстыруға уәде берді. 1924 жылы мамырда парламент сайлауы өтті. Солшыл блок депутаттар палатасына маусым айында радикалдардың жетекшісі Эдуард Эрио басшылық етіп солшыл блоктың үкіметі құрылды. Құрметті студенттер, осы слайдта Эдуард Эрио премьер-министр Францияның көрсетілді. Назар аударыңыз. КСРО-ны мойындаушылар жағында болып, кеңес-француз қарым-қатынасын қолдады. Эдуард Эрио. 1926 жылы сайлауда жеңіліс тапылып, үкімет билігіне қайтадан ұлттық бірігу атты жаңа блокқа енген оңшыл күштер келді. Үкіметті жаңа блоктың басшысы Францияның бұрынғы президенті Раймон Пуанкаре басқарды. Құрметті студенттер, осы слайдта Раймон Пуанкаре, президент Франции, кітап деген көрсетілген. Назар аударыңыз. Францияның жоғары лауазым иелері арасында мемлекеттік арқылы экономиканы реттеу идеясы қалыптасты. Мұндай нұсқауды жақтаушылар өздерін дирижешілдер деп атады. Францияның саяси өмірінде күшті үкімет құру, демократиялық еркіндікті шектеу мақсатымен конституцияны қайта қарау ұсыныстар айтыла бастады. Республикалық дәстүрге сәйкес ең ірі парламенттік Франция жетекшісі социалист Леон Блюмге үкіметті құру міндеті жүктелді. Құрметті студенттер, осы слайдта Леон Блюм бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. 1899 жылы жазушы журналист Шарль Морас негізін салған француз әрекет лигасы ашық диктатура орнатуда ұсынды. 1924 жылы құрылған Патриот жастар лигасы күшті атқарушы үкімет құруды талап етті. 1927 жылы кәсіпкерлерден, газет иелерінен және оңшыл парламент мүшелерінен қолдауына сүйенген қызметке жоқ полковник Казимир Деляроб
әскери крест лигасын ұйымдастырды. 1934 жылы оның мүшелерінің саны 150 мыңға дейін жетті. Италия және неміс елшіліктері қаржыландырған бұл экстремистік және ұлттық лигалар өздерін Бенито Муссолини және Адольф Гитлерін ісін тікелей жалғастырушылар санап, коммунисті құртуға, сатқын демократияны, шіреген парламентаризмді жоюға шақырған фашистік ұрандар көтерді. Құрметті студенттер, осы слайдта Шарль Морастың бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. Құрметті студенттер, осы слайдта Андре Леон Блюм және Эдуард Даладье бейнелері көрсетілген. Назар аударыңыз. Сондықтан Франциядағы фашистік ұйымдар бытырыңқы болып, олардың бір тұтас бағдарламасы болмады. 1937 жылы Леон Блюм кабинеті халықтық майдан бағдарламаларын одан әрі жүзуге асыруды уақытша тоқтақтытған жариялауға мәжібір болды. 37 жылы маусым айында Блюм кабинеті өз еркімен жұмысын тоқтатты. Құрметті студенттер, премьер-министр Чемберлен бен Гитлер және Муссолини Мюнхендегі келісімге қол қойған радикал Эдуард Даладье кабинетінің саясаты қатал сынға алынды. Осы слайдта осы Мюнхен келісім барысында көрсетілген. Назар аударыңыз. Осы слайдта Эдуард Даладье Йохан фон Риббентроппен кездесуі көрсетілген. Жаңа үкіметті радикал Эдуард Даладье құрды. 1938 жылы сәуір айында құрылған үкіметті құрамына радикал және демократиялық альянс партия мүшелері кірді. Назар аударыңыз. Германия 1938 жылы 15 наурызда Австрияны аншлюс саясаты арқылы Германияға қосып алды. Германия Чехословакия көндіру үшін Франция премьер-министрі Даладье мен Ұлыбритания премьер-министрі Чемберленнің көмегіне сүйенеді. Құрметті студенттер, 28-30 қыркүйек айларында Мюнхенде конференциясы ашылады. Осы конференцияға Даладье, Чемберлен, Гитлер және Муссолини қатысады. Құрметті студенттер, дүниежүзілік экономикалық дағдарыстан Англия мен Британ империясы әсері. Ұлыбритания Версальдық бейбіт келісім бойынша бірінші дүниежүзілік соғыста аяқтаған жеңіскер державалардың қатарына жатады. Британ отарлық империясының дағдарысы білініп өсе түсті. Соғыс жағдайында империяның сауда-экономика байланысын босауысына Англияның домиондары мен отарларында өнер кәсіп өндірісінің кенеуіне әкеліп соқты. 1921 жылғы 6 желтоқсанында ағылшын ирландық шарттарына қол қойылды. Бұл шарт дербес доминион Ирланд еркін мемлекет құруды көздеді. Алайда Ирландияның солтүстік шығысы Ольстер Ұлыбританияда қалып қойды. Құрметті студенттер, осы слайдта Еуропа мемлекеттері және Ұлыбританияның территориясы көрсетілді. Назар аударыңыз. Соғыстан кейінгі жылдары ұлт азаттық қозғалыс таяу және орта шығыс халықтарында да қамтыды. Англия 1919 жылы Ауғанстан ішкі және сыртқы саясатына бақылауын жойды. 1918 жылы парламент сайлауында ағылшын парламентінің қауымдар палатасында Ирландиядағы берілген 103 орнын 73-ші Ирландия республикасының тәуелсіздігі үшін күресуші Шин Фейнелер партиясының кандидаттары жеңіп алды. 21 қаңтар 19 жылы Дублинде мэрінде жиналып өздерінде Ирланд парламенті Дойл деп, ал Ирландияны тәуелсіз және егеменді республика деп жариялады. Құрметті студенттер, осы слайдта
Ирландия мемлекетінің картасы көрсетілген территориясы. Назар аударыңыз. Соғыстан кейін 3 жылда Англия 6,5 миллион адам экономикалық талаптармен ереуілге шықты. Ллойд Джордж Дэвид, кедей мұғалімнің отбасында дүниеге келген жас адвокат, ағылшын бұр соғысы кезінде үкіметтің саясатына қарсы шығумен көпке танымал болған еді. Ллойд Джордж Шауза кейінен қаржы министрі, премьер-министр, ал 1916-22 жылдары либералдардың жетекшісі болды. Ллойд Джордждың басшылық етуімен жасалған буржуазиялық реформалар Ұлыбританиядағы буржуазиялық құрылысты нығайтуға ықпал етті. Құрметті студенттер, осы слайдта Ллойд Джордждың бейнесі көрсетілген, назар аударыңыз. Джеймс Рамсей Макдональд, Ұлыбританияның мемлекет және саяси қайраткері, лейбористік партияның басшыларының бірі. Макдональд дауыс жоспарын қабылдауына жағдай жасады. Макдональд үкіметі 1929 жылы Совет үкіметінің дипломатиялық қатынасты қалпына келтірді. Чемберлен Артур Невилл, саяси қайраткер, Ұлыбританияның премьер-министрі. Осы слайдта, құрметті студенттер, Невилл Чемберлендің саясатына қысқаша сипаттама берілген, назар аударыңыз. 1938 жылы Адольф Гитлер, Бенито Муссолини және Даладье бірге Мюнхен келісіміне қол қойды. Ұлыбритания 1939 жылы 3-ші қыркүйекте Германияға соғыс жариялады. 1940 жылы сәуірдегі ағылшын әскерлерін Норвегия үшін болған соғыстағы сәтсіздіктерінен кейін Невилл Чемберлен премьер-министр қызметінен кетуге мәжбүр болды. Мюнхен келісімі 1938 жылы 29-30 күндері Германияның Мюнхен қаласында Чехословакия жерін бөліп алу жөнінде жасалған. Құрметті студенттер, осы слайдта Мюнхен келісімге қол қойылған мемлекеттің басшылары көрсетілген, сипаттама берілген, назар аударыңыз. Сонымен қатар бұл келісім Мюнхен келісім кезінде Чехословакия мен аумақтық талас тартыстары бар Польша мен Венгрияда өздеріне тиесілі аймақтарды алды. Мюнхен келісімі Германияның Чехословакияны түгел жаулап алуына мүмкіншілдік берді. Және екінші дүниежүзілік соғыс өртін тұтандыру жолындағы шешуші оқиға болды. Құрметті студенттер, осы слайдқа назар аударыңыз. Құрметті студенттер, бүгінгі дәріс тақырыптың бекіту сұрақтары силабуста көрсетілген, назар аударыңыз. Құрметті студенттер, бүгінгі дәріс тақырыптың ұсынылатын әдебиеттер, назар аударыңыз. Осымен бүгінгі дәріс аяқталды. Назарларыңызға көп-көп рахмет. Сау болыңыз.